сыртқы істер министрі мұрат нұртілеу вашингтонға сапар аясында ақш сауда өкілі кэтрин таймен келіссөздер жүргізді министр жаңа үкіметтің басымдықтары өзара байланыс және өңірдегі азық түлік қауіпсіздігін қамтамасыз ету секілді мәселелерге тоқталды әрі ақш сауда өкілін астана халықаралық форумына қатысуға шақырды кэтрин тай қазақстан экономикасының даму қарқынын жоғары бағалап өзара ынтымақтастықты тереңдету жайын сөз етті мұрат нұртілеу америкалық вабтек компаниясының өкілімен де кездесіп көлік және өнеркәсіп саласындағы ынтымақтастықты кейін компанияның инженерлік орталығын ашу және болашақ бағдарламасы бойынша оқитын студенттерге жұмыс тәжірибесінен өтуге мүмкіндік жасау жайын талқылады